Хромтау ауданында Абай деп аталатын елді мекен бар. Құрылған уақытынан бері Абайдың атын еленген аядайған ауылдың әр тұрғыны ақынның өлеңдерін жатқа айтады деп естігенде таң қалдық. Сол сөз рас екен. Қалайсыңдар бала? Жақсы. Биыл Абай атамыздың неше жылдығы екенін білесіңдер ме? Иә. 175 жылдық. Апа, Абай атамыздың өлеңдерін, әндерін білесіңдер ме? Иә, Абайдың өлеңін білмейтін қазақ бар ма? Молодец, айтып берші. Өлсем орным қара жер сыз болмай ма, өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма, махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма. Сен қандай өлең білесің? Мен Абай атамыздың «Көзімнің қарасы» деген әнін білемін. Көзімнің қарасы көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Мен Абай Құнанбаевтың «Әсемпаз болма әрнеге» дейтін өлеңін білемін. «Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпішті неге кетігін тап-тап арқалан». Адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім демеуші еді Абай. Осы ауылдың тұрғындары да оқушыларын оқытуға көп көңіл бөлгенін аңғару қиын емес. Екі кезеңнен тұратын байқауға қатысқан ұстаздар мен шәкірттердің өнері дайындығы жоғары деңгейде екен. Қолдарын мезгілінен кеш сермемей, жас күнінде білім ал, білдеп ет. Абай ауылында ақын шығармаларын жаттауды, қара сөздерін бойларына сіңіруді оқушылардан ғана талап етпейді. Мұғалімдерінен бастап мектеп директорларына дейін ойшылдың өлеңдерін жатқа айтады. Бұл да ерекше педагогикалық әдіс сияқты. Жиынға арнайы қатысқан аудан басшысы да сөзін ресми баяндамамен емес, Абай өлеңімен өрнектеді. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін, шын күлетін, ер табылса жарайды, қалса сұхбат. Бұл байқаудың өтуіне аудан атқамінерлері ғана емес, елдің атымтай жомарттары да ықпал етті. Осы орайда ауылдың азаматы Бақытжан Ержановтың есімін де ескере кеткен жөн. Өйткені бұл кісі байқаудың шығынын толық көтерген. Елде көп балық отбасыларға көмектесіп, әрдайым жақсыстың басығасынан табылады. Біз Абай деген ұлы Абайдың атын еленіп отырып, ешқандай шара өткізбесек бізге үлкен сын болар. Сондықтан мен өзім осы Абайдың өлеңдерін оқитын үлкен бір осындай бір конкурс өткізейік, сай өткізейік, соған демеушілік жасап мен қаржысын бөлейін, бір ел бір сілкініп қалсын, елдің елдігін көрсетейік деген оймен бір ұсыныс жасағанмын. Ол ұсынысымды қолдап Нағымдан Смағұлы міне бүгін бәрімізді ортаға шақырып отыр. Абай өлеңдерін өздерінің арнауларын оқыған сайысқа қатысқандардың ешбірі елеусіз қалмады, заттай қаржылай марапаттарға ие болды. Бұл енді облыс әкімінің негізгі тапсырмасы бар, осы Абай атымен аталатын ауылдар, мекемелер бәрі қараусыз қалмау керек деген. Сол бағытта биыл Абай ауылында қазір жол салынайын деп жатыр, осы орталық көшенің жолын саламыз. Сонымен осы жақында тағы да облыс әкімінің осы мостыға қаржы бөлу саласын қарастыру бойынша тапсырмасы бар. Оны алдағы сессиядан бөлінуіне байланысты тағы да нақтырап айтатын боламыз. Жалпы үйлерді дұрыстау, тағы да мына футболны демеушілік көмектер мен футболдық площадкалар салу мәселесі бойынша жалпы үлкен іс-шаралар жоспарымызда бар белгілі бұл бағытта. Баласынан басшысына дейін Абайдың шығармаларын жатқа білетін ауылдың өзге де жоспарлары жеткілікті. Ол жоспар орындалатыны сөзсіз, өйткені руханияты мықты мекеннің өркениетте осал болмауы тиіс. Мирас Мұқаш, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.